Елді жаудан қорғайтын күн тумасын басымызға. Бірақ кез келген контрабандалық әрекеттерге тосқауыл қойып, заңсыз жолмен шекара аспақ болғандардың жолын кесуге әскерилеріміз әркез дайын болу керек. Күнделікті жаттығулардың арқасында оңтүстіктегі шекарашылар ширақ қимылдап, қырағылық танытуда. Сарағаштағы шекара шебінде орналасқан Қызылтаң ауылының тұсынан контрабандалық тауар таситындар амалын тауып өтіп кетуге тырысады. Алайда көрші елмен шектесетін бұл аумақ үнемі қырағы күзетшілер назарында. 20-да 20 әскери бөліміне қарасты шекара заставасының сарбаздары күндіз-түні кезекшілікте тұрып, елдің тыныштығын сақтайды. Күнделікті жаттығу өткізіп, жауынгерлік шеберліктерін шыңдайды. Біздің қаруымыз үнемі сақадай сай болу керек. Басқа да спорттық жағынан денемізді шынықтырып, әрдайым мықты болуға тырысамыз. Кез келген тосын жағдайға дайын болуы тиіс шекарашылар кезекті жаттығуын өткізді. Дабыл қағыла салысымен жауынгерлер қаруларын асынып, ешілі иттерін жетектеп, жедел шекара бұзушыны ұстауға аттанып кетті. Бұл ретте ешілі иттердің қырағылығы керемет. Адам есте қоймайтын дыбыстарды олар сезіп, қауіп туралы белгі береді дейді шекарашылар. Қызылтаң шекара заставасының басшылығы болса, төрт аяқты достарының көмегімен ондаған заң бұзушыны ұстағанын айтады. Жыл басынан бері шекара бұзушыларын 12 факт тіркелінді. Олардың барлығы Өзбекстан Республикасының азаматтары, өзімен бірге құжаттары жоқ. Шекара бұзушылар көбіне контрабандалық тауарларын тасымалдауды немесе біздің елге заңсыз өту әрекеттерін түнгі уақытта жүзеге асыруға тырысады. Сондықтан жолдарға да тосқауыл қойылып, қауіпті жерлер заманауи техникамен жабдықталыпты. Бейне камералар орнатылған, тәулік бойы бақылануда, инженерлік құрылымдармен қамтылуда және осы жылға 6 шекара заставаның ашылу жоспарланды. Үстіміздегі жылы әскери бөлім сарбаздары 982 шекара бұзғандарды анықтап, бірқатарын елден аластатты. Контрабандалық әрекеттердің жолын кесіп, 1348 азаматқа әкімшілік шара көрген. Айнұр Ақбаева, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық арнасы, оңтүстік Қазақстан облысынан.